балама, әлде күйеуіме? Құдайдан сүйгеніммен бақытты өмір сүруден басқа нәрсе тілемеп едім. Болған оқиға. Қорқыт ата атындағы университетте оқып жүргенде күйеуіммен таныстым. Менен 2 курс жоғары оқитын тамаша адам еді. Әкемдей мейірімді, ағамдай қамқор бола білді. Жігіт ретінде де көңілімді аулап, кездесуге тым құрғанда бір шоколадпен келіп қуантып кететін. Сөйтіп жүріп екеуміз бас қостық. 2 тойымызды ата-аналарымыз дүркіретіп өткізіп берді. Бізден бақытты адам жоқтай көрінетін. Ел жұртта екеуің бір-біріңе қатты ұқсайсыңдар, Құдай қосқан деген осы шығар деп айтып отыратын. Енді маған 2 ұл 2 қыз туып бер деп күйеуім балалы болғанша асықты. Бірақ шебер жаратушының есебі басқа екен. Балалы бола алмай 3 жыл жүріп қалдық. Осы аралықта ковид деген ауру елді жайлап бәріміз әуре сарсаңға түстік қой. Қуатты да сол ауру алып шықты. Үйдің жалғыз ұлы болғасын бәрінің жаны қалмады. 3 қайынәпкем ең күшті деген дәрілерді алдырып емдетті. Бірақ сол дәрі ковидтен емдегенімен бауырына зақым келтірген екен. 1 жылдан соң цирроз ауруына шалдыққанын білдік. Апармаған жеріміз, көрсетпеген дәрігеріміз қалмады. Асқындырып алған екен, шанс жоқ деп шығарып салды. Не керек, сол аурудан күйеуім көз жұмды. Бұл уақытта менің аяғым ауыр еді. Күйеуім баламды көріп үлгерсем болар еді деп армандаумен кетті. Ол өмірден өткенде қатты қиналдым, жыладым. Қыз жігіт болып жүрген 3 жылым, отбасылық өмірдегі 3 жылымды ойлап езіліп кетті. Оның қазасын көтеру енем екеумізге өте ауыр болды. Баламның баласы үшін бекем бол деп енем байғұс менің асты-үстіме түсіп күтті. Негізінде ол кісіні ене деуге аузым бармайды, анамдай жақын адам. Солай толғағым келіп аман-есен ұл босандым. Әкесінен аумайтын қара торы балапанды көргенде енемнің де бетіне қан жүгіріп, баласы тіріліп келгенде қуанды. Өзі қарап жанына алып жатады. Балама да менен гөрі апасы жақын сияқты. Үйден шығып кетсе келгенше тамақ ішпей күтіп отырады. Жұмыста бірдеңе алып кірсем, алдымен апасына ауыз тигізеді. Мендегі мәселе мынау. Енем мен қайын әпкелерім, қашанғы жалғыз жүресің, әлі жап-жассың ғой деп айта береді. Бір әпкеміз тіпті күйеуі жағынан туыс болып келетін жігітті жұмысыма жіберіп таныстырды. Ол бірақ ұнай қойған жоқ. Мені мазаламаңыз деп қайтарып жібердім. Енем де, ағаларым да, өз шешем де басың жас кезде біреуді тауып ал, біз саған ризамыз деп отыр. Бірақ күйеуге тиер болсаң, Алиханды бізге алданыш қылып тастап кет, анда-санда келіп көріп тұрасың деп айтады. Ал мен баламның көзін жөтеңдетіп, қалай тастап кетсем? Онда менің аналық парызым қайда қалады? Ертең балам өскен соң, мені адам құрлы көрмей, тастап кеткенсің десе, қай бетіммен қараймын? Осы жерде бір құпиямды ашайын. Жұмыстағы бастығым екеуміз анда-санда кездесіп тұрайық, бар жағдайыңды жасаймын деп қол қалады. Дәл сол кезде дайын әпкелерім әлгі жігітпен таныстырып, күйеуге тей деп айтып жүрген. Тұрмысқа шығып кеткенше осы кісімен кездесіп тұрайын деп ойлап, бастығыммен 1-2 мәрте оңаша кездестік. Бірақ ұнамайтын адаммен жалғыз қалудың өзі жиіркенішті болды. Тірлігін тындырып болған соң, мынаны әзірге жарата тұр деп ақша ұсынды. Өзімді жезөкше сияқты сезіндім. Оның үстіне үйлі баранды адам ғой, әйеліне жасап жүрген тірлігіне жыным келді. Осымен тоқтатайық, мен бұлай істей алмайды екем, деп жылап айтты. Түсінгендей болды, бірақ соңғы кездер жұмыста қырын қарап, әр тірлігімнен мән іздейтін боп алды. Сүйгеніммен бақытты ғұмыр кешуден басқа нәрсені тілемеген едім. Әйел бақытын сезіне алмай қалғаныма қатты қапаланамын. Жасым 28-де, өзімнің мамам, сенімен жасты қыздар әлі тұрмысқа да шыққан жоқ, балаң сенімді қолда ғой, мектепке барғанша апасы қарап өсіріп береді. Алаңдамай, тұрмысқа шық деп күнде хабарласады. Не істесем екен? Құдай мұндай сынақты ешкімнің басына бермесін. Өте қиын жағдайда жүрмін. 2 жолдың бірін таңдау керек.